Менің есімім мистер Ми. Бүгінгі сабақта ер пацандар мен қыздың арасындағы қателіктерді айтатын боламыз. Мысалға? Мысалы, сен паркте келе жаттың, қыздың қолында сумка бар. Жаным, ұсташы деді, не істейсіңдер? Ұстаймыз. Жоқ! Бұл подкаблучниктердің бірінші белгісі. Сендерге қыздардың қоятын бірінші сұрағы. Неше қызбен жүрдің? Не дейсіңдер? Сен менің алғашқы махаббатымсың. Жоқ! Егер сөйтіп айтсаңдар, сендер оларға мысық болып көрінесіңдер. Арыстан болыңдар. Түрік балдарға таныстырып қойып жүрмей қалсақшы. Алдын ала ол менің үйленетін қызым емес деп айтып қоясыңдар. Страховка. I'm on a new level. I'm on a new level. I'm on a new level.